Армысыздар достар, эфирде Жұлдызда Ақиқат каналы сіздермен бірге. Әбдіжаппар Әлқожа дедовщиналардың барлығы бітті деп жас әншілерге ренішін білдірді. Толығырақ айта кетсек, бүгінде шоу-бизнестегі аға буын өкілі саналатын Әбдіжаппар Әлқожа сахнаға алғаш шыққанда темірдей тәртіп болғанын айтып қалды. Бізге дейін тәртіп болды. Мейрамбек, Еркін Нұржанов, Сәкен ағаларымыз, Төреғали, Ернұрболат сахнаға шыққан кезде стойкаларыңды құртыңдар, аяғыңды қисайтпай тұр, еркін тұр деп ақылын айтатын. Біз соны көріп өстік, бірақ мұны жас буынға айта алмаймыз, себебі әлеуметтік желі YouTube дамып кеткен. Біз аға буын өкілдеріне құрметпен қарап сыйласатынбыз, бізге жұлдыз болып көрінетін. Ал қазіргі жастарға біз жұлдыз болып көрінбейміз, ол шындық. Олардың әлемі бөлек, YouTube арнасы бар. Маған бәрібір дегенде жеңіл үш ұйқас тауып алып қайталай береді. Шетелден алған биттарын қосып алып саналады. Дедовщина бізбен бітті дейді ол, өкпен назын білдіріп. Әнші ұрпақтар сабақтастығының бұзылуына өзінің де кінәлі екенін мойындайды. Сол бір тәртіп қалып қойды. Мүмкін біз бос болып қалдық па? Әлде соған біз мәз болып қалдық па? Бәлкім аға бола алмай қалған шығармыз дейді Әбдіжаппар. Достар, сіздерге бүгінгі Әбдіжаппар Әлқожаның жас өкілдерге деген ренішін айттық. Сіздерге каналымыз ұнаса лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркеліп кетіңіздер.